Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Бүгін толығырақ историямен танысамыз. Стористер жалпы 24 сағатсыз фото, видео, кез келген нәрсе салуыла, сол 24 сағаттан кейін өшіп қалады. Бірақ ол архивте сақталады мені. Осы архивте сіздің барлық историяңызды датамен сақталады, уайымдамаңыз. История салу үшін бірінші осылай болады. Одан кейін жанын ақыстырып жіберсеңіз, осылай солдан оң жаққа салуға болады, немесе осы жерде фото тұр, сөз жаққа салуға да болады, немесе осы жерге, яғни кез келген жерде, яғни мүмкіншілік көп. Мен көбіне ыңғайлымнан фотоның үстіне басып жүрмін, сізге өз ыңғайыңызға. Міне, бірден менің фотом тұр. Мен барын. Так, бәрін қысқа нұсқа танысып кетеміз. Осы жерде сіздің галереяңыз, видеоңызды қосуға болады. Бұл обычный режим. Бұл Инстаграмның эффекттері және басқа да адамдар шығарған эффекттер қосуға болады. Бұл жерде сіз фотоға түскенде бір жерде сіз вспышканы қосуға болады. Бұл керек, я, историяны шығып кету, ештеме салмау. Осы жерге толық тоқталмай ақ қояйын. Бұл жерде настройка, я, историяның біліп жүремінде бар историяларды қалай настройка жасайтынын. Историяға келгенде прямой эфирмен қоюға болады. Эффекттерге тоқталмаймыз, мен айттым, эффекттің түрін қоюға болады. Создать деген сөз создать етуге болады. Я, бірнеше сөз, қазір бір сөз жазып көреміз. Жоғарғы жағында неон дегенді өзгертіп тұрым, көрдіңіз де мен. Неон таңдауға болады, осында печатная машинка. Я, осылай болады. Аха, түсінде өзгертуге болады. Болды, жирный дедім. Артын өзгерту болады бірнеше түстерге. Басқа біруде реклама жасап атсаңыз, брендовый болады. Немесе осыны скачать етіп алуға болады галереяңызға. Ең басты мән беретініміз бізге осы. Көріп кетейік. Сіз мекенжайды белгілеуге болады. Біруде отмечать етсеңіз болады. Хэштег белгілеп, гиф, опрос жасауға болады. Қай уақыт қазіргі, вопрос, обратный отсчет, бір, мысалы, видео шығады деген сияқты. Осыны, мен осында көбіне пайдаланамын, гиф пайдаланамын, хэштег, оны, налады көп мен пайдаланбаймын, шын айтсам. Бірақ арасында тест деді керемет. Ары қарай маған енді көп Инстаграмның налар көп ұнаған жоқ, енді, бірақ сіз салсаңызда болады. Ну, баяғдан келатқан смайлық қоюға болады. Так, бір осы смайлық қоямыз, мысалы ретінде, үлкейтуге болады. Тағы да. Адамдар маған сұрақ қойғанын қаласам, вопрос едеймін. Осыны өзгертуге болады. Жоғар жағын түсін бастаңыз, осылай өзгереді. Маған өвдемілен еліп сұрақтар келі отырады. Гифті толығырақ тоқталмай ақ қойын. Енді гиф осы жерге орысша сөз жазсаңыз, сізге сол тақырыпта суреттер келеді. Мынау деген ручка, қаламсап, карандаш, яғни осылай сызуға болатын көретірсе қалып қойды, бір жайлы былай жасай қойым, так басқасындан да көрейін, түсін мынандай болатын. Немесе қызыл болған керемет. Болды. Тағы да сөз қосуға болады. Близкие друзья жөнінде мен айтып кеткен, біліп жүремінде бар. Және получатель арнайы достарға қоюға болады. Мен көбіне барлық ваша историяды бірден саламын. Яғни сіздің подписчиктеріңіз барлығы көреді. Әрине кім история қарайды, соны көреді. Болды. Еш қиындық жоқ. Историяда былай қарасаңыз функциясы көп. Ваша история салам. Публикуйте дейді, бірден публикация болады. Маған спонсор керек. Мысалы мен бір видео салдым. Мен өзімнің көре аламын. Просмотрын астынан көріп отырсыздар.
Неше адам менің историямды қарады міне? 134 адам. Мен бұл историяны өшіріп тастай аламын, міне көріп отырсыздар картинканы көтер. Немесе скачать ете аламын. Маған спонсор керек. Бірден пост ретінде публиковать етуге болады, кәдімгі пост ретінде. Егер бір арнайы адамдардан скрыть еткіңіз келсе, өшіріп басамыз үш нүктеге. Скрыть мою историю от деп кете береді. Осы хабарламаға бассаңыз, бөлек хат ретінде жазуға болады. Міне. Астында напишите, отправьте сообщение деп тұр. Келесі мен осындай сұрақ қойдым, осындай қойдым, осылай кете береді. Сурет мысалы 97 адам қараған. Кете береді астына. Логиннің үстіне бассаңыз, бірден тоқталуға болады. Кім логин деген сияқты болады кедім. Ну, кім екен деген сияқты. Так, біздің историямызда әзірше бір адам қарады. Выделить етейін. Так, выделить деген не? Выделить деген... бір сөз жасып кетейін. Так, ол смайлик. Добавить етемін. Посмотреть в профиле, міне. Көп в профильдерде сіз көресіз. Бұл жерде толып тұрады осында. Міне, осы ол қарайлады. Бірден. Обычный ментанстык, кәдімгі режимдер. Так, бумеранг деген, ол бір жерден қазір бумеранг түсіріп көреміз. Үстіне басып тұрамын. Міне осылай. Міне осылай болып тұрады. Үстіне жанын айналдырсаңыз, айтпашы, ұмытып кеттім. Кез келген андай бір эффект таңдауға болады. Мен мыналар көп қызықпаймын негізінде. Арасында істеймін енді. Енді жоғары жақтарына мән бермей ақ қояйық. Бұл рекламаны отметить жасау, бұл стикерлер деген сияқты, эффекттер деген сияқты. Эффекттің өздері маған мынау жақсы екен. Және қиюға да болады екен. Мен қазір көріп отырмын шын айтсам. Сохранить етуге болады. Ары қарай тоқталмай ақ қояйын. Сіздер мынаны білесіздер, бағана мен айтып кеттім. Келесі астына мән берейік, міне мен сөйлеп жатырмын. Бумерангтан кейін коллаж деген шықты. Коллаж деген так, екіншісі. Үшіншісі. Төртіншісі. Өте қызық болды, я. Так, басамын. Кішкен адамдардан қалай шықты екенін етейін, көрейік. Е, осылай. Адамдар қыстырып жүрсе, мен көре аламын кімге ұнады, кімге ұнамаған сияқты. Так, ваша история басамыз, немесе близкі друзья деген бар, ол толық рахмет айтып кеткен. Так, маған мына коллажды мен өзім бірінші рет жасап тұрмын шынайды. Ваша историяға басамын. Осылай коллаж таңдай берсеңіз шығатыны, әдемі, е? Маған ұнады, мен өзім бірінші рет көріп тұрмын. Коллажды осылай түсірдім. Так, ол кішкене өзгертіп болады екен, былай бүйтіп болады екен. Аха, болды. Ну, маған басамыз. Енді осылай эффекттерін пайдалануға болады. Енді кімге қалай, білмеймін. Ваша историяға басамыз болды. Супер зум деген анда бір от болып, дыбыс шығады. Енді кішкене шошып жүреді, оған мән бермей ақ қоямын. Свободные руки дейтін. Свободные руки деген осылай запись жүре береді. Так, обуликовать етпей ақ қояйын, достарым басқаша ойлап қалар. Себебі бірнеше заттар обуликовать етіп тастадым. Так, сіздер түсіндіңіздер, енді не істеуге болады. Егер сізге бір история ұнамаса, осыны міне осы астыңғы еще дегенді көріп отырсыздар, үстіне басамыз ещені. Сохранить етуге болады, поделить етуге болады, отметить бизнес партнер керек емес. Копировать ссылканы копировать етіп алып, біреуге дайректке жіберуге болады. Удалить етеміз. Мысал ретінде удалить етеміз. Болды.